Сәлем, достар! Бүгін біз күнжіт тұқымынан керемет күнжіт маскасын дайындаймыз. Масканы дайындау үшін бізге 2 ас қасық күнжіт қажет. Күнжіт коллаген синтезін ынталандырады, терінің серпімділігін жақсартады. Және бір ас қасық зығыр тұқымын қосыңыз. Достар, жаңа пайдалы видеоларды жіберіп алмас үшін менің каналыма жазылыңыздар. 200 мг су құйыңыз. Баяу отта 10 минут қайнатыңыз. Қоспаны аздап суытып алыңыз. Блендер мен тұқымдарды ұсақтаңыз. Қоспаны дәк арқылы електен өткізіңіз. Зығыр мен күнжіт тұқымынан сығындыны аламыз. Бір шай қасық жүзім тұқымының майын қосамыз. Және бір капсула Е дәруменін қосамыз. Ингредиенттерді жақсылап араластырыңыз.
Бұл ингредиенттердің барлығы теріге тамаша күтім жасайды. Оны нәрлендіреді және жасартады. Масканы қолға, бет пен мойынға жағып, 30 минутқа қалдырыңыз. Содан кейін масканы жылы сумен шайыңыз. Процедураны аптасына 3 рет қайталаңыз. Алғаш рет қолданғаннан кейін тамаша нәтиже көресіз. Масканы шыны ыдысқа құйып, тоңазытқышта 7 күнге дейін сақтауға болады. Сізге денсаулық, сұлулық пен жастық тілеймін.